Қайырлы кеш, қадірлі достар, сіздің білән мен Илназ Гарипов, қам біздің шираттағы шоу-біз тапшыруы. Ғадатта бұйтан тапшыруларда біз татар эстрадасы жұлдыздарын шақырып, экстремал, яйса экстремал болмаған ниндейдер бір шұғыл білән шұғыланадырек, қам жыршылар білән таныштырадырек. Әбу тапшыруға біз шақырыға болдық. Сәхне артында түп кішілерінің бірсін, ол да болса визажист, енді татарша айтсак визаж ұстасы Алла Борынованы. Алла, кәйіфлерің нешек, нешек хәлерің? Қонаққа яқшы кішілер келгендә кәйіфім бик әйбәт. Ғаламат, қадірлі достар, ғаламат, енді нәрсе айтарға да білмеймін. Біз бүтін артист халқы сені бик яқшы білеміз, һәм сен біздің ең яқын достарымыздың бірсі. Сәхнеге шығар алдынан енді біз сенің білән 5 минут утырып тұрмышы, сәхнеге шықмаймыз. Міне біз сені бүтініміз білеміз, міне тамашашы сені әзірекіне біліп етірмей, міне өзің білән қысқаша таныштырып кетсәң. Мен Қазан шаһарында туып өстім. Қазан театр училищесында рәссам гример курсларын тәмамладым. Ләкин бұл хнарда ғана тоқталып қалмадым, алға таба киттім. Қазан мәдәниет һәм сәнгать институтын декоратив-прикладной сәнгать бойынша тәмамладым. Театр училищесында оқығанда ук мин эшли башлаган идем. Хам әкренләп-әкренләп бу сферага кирип киттем. Хам бу минем хөнәремә әверелде. Инде алла белгәнебезчә бүген көндә профессиялар бик күп, дөрсәндә бик күп. Ник менә шул профессияны сайларга булдыңыз? Баштарак мин визаж остасы булырга дип хыялланмаган идем, ләкин шулай язмыш кышкандыр театр училищесенә килеп эләктем. Оку дәверендә мин бу хөнәрне ошатуымны аңлый башладым. Хәзер хөнәремне бик яратам һәм тормышымны ансыз күз алдына китерә алмыйм. Нинди авырлыклар бар бу профессиядә? Менә читтән караганда бик гади шикелле күренә. Син киләсең, чемоданыңны ачып куясың, буйсың, бөтенесе гади күренә. Авырлыклар булмышы калмыйдыр, нинди авырлыклар бар? Һәр бер хөнәрдә үзенең уңай һәм тискәре яклары бар, ә мәйкендә тискәре яклары юк. Әлбәттә, минем яныма курчак кебек камил йөзле кызлар гына килми. Бер караганда бу минус диярсез. Тик шул габгады йөзләрне тагын да матурак итү үзе бер рәхәт. Алар кызга карап, минем эшемне күрәләр дә йомаялар. Менә шуның өчен дә минем профессиямның тискәре ягы юк. Отлично. Менә Алла әйтеп кит әле, ничә яшьлек кызлар яки инде бәләкәй кызлар да киләдер, бәлки инде. Ну, яш кызлар килгәне инде билгеле, ә менә олылар киләме синең яңа, синең мәктәбеңә дип әйтик. Күп ұшырақта мейменға еш қызлар келе, әмі менің тұрмышта кішкіне балаларыны бізеу ұшырақлары да болғалады. Фотосессияға ебірі дүния күлем конкурс қазірленгенді. Біз 4-7 яшілік балаларға фотосессия ұйыштырған едік. Қазір қатырлап бітірмеймін енді. Иң үлкені бір бик қарт әбей болды. Аны біраз ешірек көрсетірге керек еді. Моторлықтың еші йоқ. Да, именно так, бик зор рахмет. Шундай гүзәл һәм бик шибәр қыз утыра янында. Бик көркем күренесің. Рахмет. Менә шундай асылған ғаламат, дуслар, ғаламат. Инде сұрауларын алға таба дауам итеп, ничә ел инде син бұл профессияда? Своей профессии я уже больше 13 лет. 13 елдан күбірек. 13 ел. Не боишься этого числа? Йок, мен келесінше, 13 санын яратам. Мен қолса, ол ниндидері тылсымға ие. Шоу-біз тапшыруына шақырылған қонақларының бірсі, ол Алла Борынова. Чүнки ол бүтін йылдызларыны, бүтін шәхісләріні башта гримсіз күрә. Хәм шираттағы сұрауым менә шундайрақ болашақ. Нинди йылдызлар белән эшләгәнең бар? Гомумән, татар йылдызлары гынамы, әллә инде Россия күләмендә берәр йылдыз белән эшләгәнең бармы? Хуния Фархи, Венера Ганеева, Ирке, Гульна Сафарова, Гульна Султанова.
күлләрде, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрде, кар үрдәкләр йөзәдер, әрәм әрәм күлләрде, җыен дуслар җыелышка чәчәк ата гөлләрде. Җиләк тән кайтып киләм, җир-җиләген ишетәм әле, сезне дә шулай күрәм. Җирем, җиләк, җирем, җиләк, җиләк тән кайтып киләм, җир-җиләген ишетәм әле, сезне дә шулай Алла, біз сенің өзіңнің шәхси визаж мәктәбі болғанын білеміз. Хәм мен шул мәктәп турында әзірек қысқаша ғана сөйлеп кетсем. Наша школа существует с 1997 года. Бар тик бер ел гана. История возникновения нашей школы началась с того, что моя подруга близкая предложила объединить наши труды. Иптәш кызым икебезгә бергә Браш дигән студия ачырга тәкъдим итте. В это же время, как бы еще раньше, появились вопросы у девочек, визажистов и просто людей обучающих. Меня ниш кына һөнәремнең серләре белән кутаклашыгыны сорый иделәр. Мәктәп ачуга бәлки шул да этәргеч булгандыр. Не, Алла әйтеп кит әле. Бу мәктәпкә гомумән кызларына килә аламы? Әллә инде минем шикелле менә кайбер көнне йөзенә бетчә чыккач, шул бетчәне кешегә күрмәс өчен ямап кую, ләкин инде төзәт, яки инде төзәтеп кую максаты белән өйрәнергә килгән егетләр дә булгалыймы? Конечно, мы рады всем, особенно мальчикам. Әлбәттә, без бөтен кешендә күрергә бик шат, бигрәк тә егетләрне, безгә алар җитми. Шуңа күрә без сезне көтәбез. Қадырлы достар, бүгінгі шоу біз сұрап тапшыруында мен шундай мақсат қойдым, өзіме нені де болса бір хүнер оларға айтып кеткенімше, хәм қазіргі минутта, қазіргі мезгілде Алла бізге макияж бойынша мастер-класс көрсетәчәк.
ал өзінің моделін бұйап та бітіре. Міне, ол қазір соңғы штрих иттіріп, Ирініне нәрседір сылый. Мен ирад боларақ, малай боларақ нәрсе сылағаным білмейм. Лекен бүтін үсті де бік көркем, қан бік мотор көріне. Рахим итігіз Аллы Воронының мәктәбіне. Енді ол мәктәб атыла бұраш деп. Мен шундай шибер, шундай мотор, шундай көркем боласыз келсе, шы мәктәпке қадыр достар, рахим итігіз. Шоу біз тапшырық, айырылып тұра өзінің эксклюзив кадрлары білен. Енді біз міне модель орнына әлі қойдан кішісілеп тұрмадық, өзіміз білен келген шоу біз программасының режиссерін ұтырттық та қойдық. Міне Алла сен аз, міне бұл тапшыру нешік та болса, міне біздің қызлар, қалайдарын көбейдіп қызлар, шоу оларға пайдалы болсын үшін. Ғымымен міне бұл мен өзімше иратлар тілі білен әйтемейді, міне бұның техникасы нешек енді. Қайдан башылар нәрсе білен түгерлілер, башылар нәрсені бойылар, көзіні бойылар ма, оң яқ көзіні бойылар ма, сол яқ көзіні бойылар ма, еріндерінің қайсысы жерден башылар. Ғымымен міне шының барсында, барсында бәйне-бәйне міне бізге сілеп кетелі. Біз бүгін кешкі макияж жасарға болдық. Зухра қызыл көлмектен болғанға басымны көзерге ұсыйбыз. Бұл екі бір түрлі деталь болмасын үшін. Көзлерін бік тәсір етушен лейті бұярбыз. Шынки Зухраның көзлері бік матур. Қызыл түз бік күшлі түз болғанлықтан көзлеріні бұяғанда нейтрал крем түсер қолланырға болдым. Көзлеріні безегенше ең башта базына қолланабыз. Ол бізге беттерісін тегізерге болшыр. Шынан соңына тональ крем бұйыпыз. Қоранқырақ корректорлар ердемінде бетінің яғық сүйеклеріні қам шеге үлішіне басым ясадым. Бұл бит матур көрінісін үшін. Анар ғына көзлерге күштім. Көзлеріні бұяғанда классик техниканы қолландым. Бұл яқтырақ түстерден қораңғы түске күшім. Шылай көзінің пішмақларына қораңғы түстер ердемінде акцент ясадым. Көзлер тауығында тәсір итушенлік яқтырақ болқып қам нұр шешіп тұрсын үшін. Кешкі макияж болғанлықтан көзлер де жемілдеп тұрға тиіш. Мен бұл макияжды нейтраль түстегі инік білен тәмамларға болдым. Инігі біз оғып кетмесін, хам ерінерген бір форма беру үшін баштарақ карандаш қолландым. Енді езге макияж ясау, нендер картина ясаудан бір нәрсе білен де ойрылмай екен қадырлысыр. Мені иқтибар етсегіз, мені де оппақ өзінің ұртасы, хам ол шетке шыға барған сайын, ол қорайы бара. Мұнда мені де тағын оқылар, мені бек әйбет көріне ол. Ғымымен бүгінгі тапшырда мен ойламаған дедім шоң қайтлы қызық сынармын деп макияж білен. Ғымымен ират қалқы боларақ бұны білерге керек, бірер бітше шықса, бітшені сылап құры үшін міне деген бұл прием. Бек зор рахмет. Шешек көзлеріңді Үні жүмісің, ешімісің Не қорысың мүлдір әті Не кібір сөзі Зәңгәр шешек мұң суланып, қарама мен ағама. Мен өзімді сенің түбің,
Мне хазар без них ора бутрала рекенинди яш кызлар, гумен. Мне шул, мне бу синин мектебинге элегуришин, алар нишлер гетиш. Мне телефон алып шалтыра тургамы, агар инде мне мында килип кирип, мне үйрөтүп зале биздин дебетер гетишлерме. Ниче келегерге мне бу мектепке? Мында килүү тилеги бик киши болорга тийиш. Биз бүтүн кишини да көрүргө бик шат. Бүтүнүңүз да келегиз. Бүтүнүңүздү күтөбүз. Языгыз, шалтыратыгыз. Барысын да рахатланып безендирабыз. Башка модель буларак өзүңүздү сынап карарсыз. Күндөлүк макияжына түгел креатив фотосессиялар үчүн да макияж жасайбыз. Бик зор рахмат. Инде бүтүн контакт телефондорун биз көрөрбүз. Койдур мына бу экрандын мына бу түшүндө. Яйса инде мына бу үлүшүндө. Мына шундай суроолор. Мына киши келе, мында окуй-окуй. Нинди болсо конкурслар, чаралар еш өткөрүлүп турабы? Хам нинди конкурсларда мен катнашасыз? Визаж усталары үчүн бик көп түрлүү конкурслар бар. Албетте, эң мөһим конкурслар Москва, Петербург шаһарларында өтө. Шулай ук бизде да алар бар. Мин Идел буйы боюнча 2011 жылдын чемпиону, креатив макияж боюнча чемпионатта катнаштым. Шулай ук Москвада өткөн креатив макияж боюнча да призер. Шлау дәвірінде бүтін өткерілген конкурсларда қатнаштым. Хазір менің түгіл әмінім оқушыларым да жеңілер яулап бөлекке орынар олалар. Нәкіптен түгілгіне Невский берега деген конкурста қатнашып үшінші орынны яулап қайттық. Бұ бейік зұр жеңіл. Шуңа күрә бүтініңізіне рахатланып қабыл етем, бүтініңізіне үйретем, алға табада жеңілер яулық. Гумен татар эстрадасында катнашып болган киши бир гана болсо да татар клибына түшмөшү калмый, инде мына тарых исбатлады. Мына алы да биздин бир нече татар клибына алекти. Гумен ниче болуп чыкты бу? Наверное, красивая. Ой, да. Мына шундай шоу биз кадырлыстар бүгүн. Үшін түгіл жанда болған назылары
жүрегінде болған хислерім сұлды инде. Мәхәбәтнің осы гүлләрі бітті инде. Бәхетті біз сұлы күнләрі бітті инде. Бәхетті біз сұлы күнләрі. Инде алдағы планнарым білен таныштырып кетсең біздің? Әлбәттә, алға таба да үсәсе иде. Яңа курсларым барлыкка килүен телим. Бәлкем якын киләчәктә шәш тараш курслары да барлыкка килер. Хәзер мин үзем генә эшләмим. Минем ярдәмчем бар. Ул да булса диләрә. Мин тәкъдим итәр идем менә шушы мизгелдә, менә бу мәктәп белән якыннанрак танышырга, анда нинди урыннар бар, гомумән бу студияда тагын нишләп була, макияждан башка. Әйдәгез, бер сәяхәт кылыйк әле шушы мәктәптә бүген. Менә без килеп кергәч тә күрдек, менә шуны хәтлек шкаф, инде мәктәп бер ел гына эшләүгә карамастан, монда җыелган төрле кубоклар, төрле медальләр, менә кыскача гына таныштырып кит. Нәрсәләр монда? Это кубки и дипломы. Бу кубок һәм дипломнар төрле-төрле конкурсларда катнашкан өчен алынган. Но это еще не все. У нас еще есть. Әле моның белән генә чикләнми, безнең тагын бер горурлана торган дивар бар. Аны да карап китик. Сез нинди максат белән эшлисез бу фотосессияны? Зарның портфолиолары җыелып тору өчен. Һәрбер дәрестән соң без тудырган образларны фотосурәткә төшереп барабыз. Инде кадерле дуслар, әгәр ниндидер интернет сайтка сезнең аватаркагызда бик матур карточка кирәк икән, килегез шушы мәктәпкә рәхәтләнеп сезгә сезнең битегезне матур итеп ясап, инде яңа образлар тудырып, сезгә сезне карточкага төшереп, фотографиягә төшереп, биреп җибәрәләр авга. Менә дигән фотография. Һәрбер шоубез тапшыруы бер-берсеннән нәрсәдер беләндер аерылып тора һәр вакыт. Менә бу гөнгә шоубез тапшыруы да бүтәннәренә шашлы булмады, чөнки без күмелдек бүген ниндидер уңайлы атмосферага, ниндидер җылылыкка һәм шушы җылылыкны булдырган өчен һәм үзенә кунакка чакырган өчен чын күңелебездән рәхмәт әйтәйек әле. Алла сиңа инде кадерле дуслар, аның да безгә әйтергә теләкләре бардыр. Рәхим итеп, менә микрофоннан мин сиңа тотып торам. Үзеңнең теләкләрең булса, син безнең телевизор караучыларга теләкләреңне җиткерә аласың. Хатын-кызларга шын телисем килә, гел матур һәм чибәр, үзләренең туганнарын һәм ирләрен шатландырып торсыннар. Ә ирләргә алар әйләнәсендә гел дә чибәр кызлар булуын теләп калам. Бик зур рәхмәт. От лица всех артистов хочу тебе сказать спасибо огромное. Бөтен артистлар исеменнән кадерлеләр әйтик, без Аллага бик зур рәхмәт. Чөнки һәрбер сәхнәдә, һәрбер телевизор экраннарында алар матур итеп күренәләр инде. Бу бары тик аланың бары тик стилистларының инде тырышлыгы белән
матур айтылған біздің езілер. Огромное тебе спасибо. Придем еще в гости. Кунака келер біз тағын. Вам удачи, здоровья, счастья. Енді қадырлысылар, сіздің білен болды мен, Ильназ Гарипов, шоу біз тапшыруы. Пока-пока. Başka yalan.